1960 жылы Райымбек ауданы кезінде Ленин совхозы, қазір Сарбастау селолық округінде дүниеге келген қарапайым малшының отбасында нағашыларым әлі де малда, біраз осы қалада Алматының төңірегінде, бірақ әлі үлкен кісі нағашы атам әлі сол жақта қара шаңырақтың иесі. Енді анам ең тұңғышы болғаннан кейін көп ауыртпашылық анама түскен. Кейінгі бауырлар негізі өздері тоғыз ағайын. Әрине енді кім анасын жаман деп айтады, анамыз бізге енді шын мәнісінде үлкен тұлға. Біз анамызды қатты қадірлейміз. Анамыз мен ес білгелі кішкене енді бір атала ауру берді, бір асқазан бір түгі кетіп қалған, бір медицинада қандай айтатынын білмеймін, сол асқазаннан көп ауырды. Біз ес білгелі сол асқазанмен ауруымен күресіп, енді Құдайға шүкір әлі де бой бермей, бойсынбай ауруға әлі де келе жатыр. Сол немерелермен алданып, біздер бар жағдай, енді бізді де Құдайға шүкір аяққа тұрғызып, осы қазіргі отырған халімізге жеткізген осы анамыздың үлкен ерен еңбегі десек те артық емес. Әр ер бала меніңше мысалы бойдақ кезінде үйленсем осы анам сияқты қыз табам іздеп жүріп, былай сырт бейнесі ұқсамағанмен, бірақ ішкі жан дүниесі, жалпы өзін ұстауы, мінезі сондай ұқсатып таңдағысы келеді негізінен. Сол енді қазіргі жарымда сол анамның топырағынан десек те болады, қазақта сондай сөз бар ғой. Бірге тіл табысып, бірге қазір бір отбасын жаңағыдай енді жалғыз ұл болғаннан кейін ата анам өзім қолымда, қазір айрандай ұйыған үлкен отбасымыз. Мен енді анамнан көп жақын болдым. Анамның айтқанымен, жаңағыдай тәйтімен, әкең ұрсат дісімен былайша есте қалған сол. Енді содан бір есімде қалғаны, бір анам сүтке, біраз бір шақырымда жерге сүтке барамыз да сатып алуға. Сол кезде жаңағыдай мен сүттен келгенше сен ұйқыңнан тұрып шайыңды қойып демдеп ем, мен қазір сүт әкелем деп өзі кеткен. Содан кейін мен сол мезетте көзім ілініп кетті. Бір қарасам анашым сүтін алып үйге кіріп келе жатыр екен. Ойбай, төсекте жиналмай, шайда қойылмаған, атып тұрып енді көңілін көтерейін деп сыртқа жүгіріп шығып, енді мынандай бұрылысты былай үйге кіретін жақ, сол жақтан кіріп а деп шоштам. содан кейін ей жынды ақымақ деп әйтеуір ойнап күліп үйге кіріп кетеміз, ұмытылып кетеді деп ойлағам. Содан бұрыштан шыға берем, а деп едім, қолымдағы сүті түсті, бәрі шағылды. Сүтке жіберіп, ой үйге кірсе төсекте жиналмай, шайда қалмаған, содан бір таяқ жегеніміз бар енді. Содан енді өсе келе 7-ші класстарда енді ес тоқтатып, ақылға келіп, содан кішкене медресеге барып оқып, сол жылдары бізде Талғарда үлкен мешіт ашылып, соның қасынан медресе ашылған болатын, сол жерге барып білім алып, содан кішкене дүзі жолға түсіп домбыра алып қолыма, содан өнерімді шыңдай бастадым. Содан бері енді мамам айтады ғой, сол жылдардан кейін бір жақсы атыңды еститін болдық, оған дейін құдай сақтасын жердің үстімен барып астымен келетін едік қой дейді де неге жиналыстағы. Иә, сөйтіп енді сол өнердің арқасында әуелі алла, содан кейін мектеп бітіріп үлкен оқу орнына түсіп, сол жерде де шыңдап кішкене өнерімізді ашылып, содан кейін дәл осындай енді халге жеттік десек болады енді. Сол
ананың табан астында жұмақтың кілті деп жатады. Ол енді анаңды сыйла, анаңды сыйла, анаңды сыйла, одан кейін әкеңді сыйла. Ең бірінші анаңды сыйла деген ол 9 ай көтеріп, омыртқасы үзіліп, аязды күні айналып, бұлтты күні толғанып, тар құрсағын кеңітіп, тас омырауын жібітіп осы өмірге алып келген, ол көтеріп жүргені бірінші, екіншісі өлім мен өмірдің арасында арпалысып сен дүниеге әкелгені. Үшінші анаңды сыйла дегені ол түн ұйқысын төрт бөліп, сенің әз шіріткен сайын ұйқысын бөліп, тұрғаны сені омырауын беріп, жаным деп бағып, қағып, тәйтелдатып, жүргізіп, осы халге жеткізген үшін үш рет сыйла деп айтады. Енді негізінен қазір қоғамда көп жағдайлар бар. Ол арамызда да, мысалға, кейбір келіндермен сиыспай жататын кездер болып жатыр. Алла сақтасын, бізде ондай проблема жағдай, ондай немен кездескен жоқ. Бірақ кейбір ер азаматтарға қарап қарның ашатын кездер де болады. Енді қарттар үйіне өткізбесе де, бірақ шеттетіп, өздері бөлек тұрып, жаңағыдай, енді демалыс сайын көңіл бөлетіні былай тұрсын енді, бірақ ол күнде-күнде қызметке лайықты осылай. Демалыс күндер сен арқаланып, жарқаланып, барып, ойып, төгіп жатсаң да ол бәрібір ананың көңілі балада. Егер тірі кезінде бағаламасақ ертеңгі күні, шыннан сен ана дүниеге аттанған кезде біреулер жаңағыдай ғимарат сияқты тұрғызып жатады, жаңағы күмбез салып, болмаса 400-500 адам шақырып ас беріп жатады. Жастарға, жастар буыны, енді үлкен аға буындарымыз да бар. Енді мынау кішкене қаланың асфальтта өскен, қаланың тұрмыс тіршілігін қараған адам, шешелерін енді шындығын айтқанда жалғыз қалдырып кететін кездерде болады. Соларға айтарымыз, енді барында анамызды бағалайық. Себебі онсыз адамға, мұсылман адамға жұмақ болмайды. Сол кісілердің разылығын алайық, сол кісілерді қадірлейік. Ол жаңағыдай барында әрбір адам анасын бағаласын, анашым, жан анашым деп өлең шумақтары келеді. Балам деп, ботам деп алаңдаған, барыңды бердің ау анам маған, кеше көр кей кезде тым еркелеп, елемей кетсе егер жаман балаң. Алғашқы күнімнен шырылдаған, бір сәтке басқаға бұрылмаған. Ақта деп айтпайсың ақ сүтімді, сақта деп тілейсің ұлымды аманды. Бір кішкентай мысалға мен анама сыйлық жасасам, арзан болсын қымбат. Бір арзан бір нәрсе болса, ой несіне әуре болдым дейді. Одан да анаға не ұрмадың ба, мына не ұрмадың ба, ат көлігіңе бензин құймадың ба деп. Оның барлығы шындығында сол бір енді жоқшылықты көрді ғой. Қазір енді асып тасқан дүниеміз болмаса да, енді аш жүрген жоқпыз, жалаңаш жүрген жоқпыз, біреудің алдына қусырып қол жайып жүрген жоқпыз. Сол енді сол кісілер берген тәрбиемен, ешкімнің ала жібін аттамай, адал еңбегімізбен, адал нанымызды жеп жүрміз. Бүгінгі несібем қай жақтан екен Аллаға ғана мәлім, бірақ сол ешкіммен алдамай, ала жібін аттамай сөйтіп өсірді. Ұят болады, обал болады деп өсірді бізді. Сол тәрбиемен, сол берген азықпен
әлі күнге дейін сусындап келеміз. Қазір енді мысалға анашым бір мысалға бір нәрсе тапсырса, сон бір бестегі бала сияқты жүгіріп бір сөйтіп орындауға асығып сөйтіп тұрамын да мен негізінде. Енді анаң әрине ол бесте ол сен 30-да 35-те ол бәрібір анаң ғой, және де аналарға да сен әлі баласың. Менің әкем Серкебаев Наурызбай Қыдырбайұлы 1960 жылы осы Райымбек ауданы кеген ауылында дүниеге келген. Әкем кететін кезде жағдай, бірақ маған айтып кетеді, сен қорға, мен кетіп баратын, сен ие бол мына семьяға деп сол есім деді. Содан кейін жаңағыдай кемкетіктерін жазып жүр дейді, мынандай болды мынандай күні мынандай болды деген сияқты. Егер біреу саған тиісіп қойса, мен деген кенжесім ол, онда жазып қой, қай күні қаншада не қалай болды деген сияқты. Енді алдағы ғой былайша, бірақ сен жаңағы көшеде әпкеңді қарап жүр, мамаңды қарап жүр, сен жаңағы орысша айтатын ол кезде ты за старшего деп. Сөйтіп әкем кететін, енді сағындырып бір келетін әйтеуір папамның сол бір есімде үлкен көлігімен дызылдатып тұрып есік алдына келген сол кездегі қуаныш, сол кездегі сезім ол енді шын мәнісінде сөзбен айтып жеткізу қиын. Дүниеге әкелді баршасы, мысалы бізді де бір ұл бір қызды әкелді. Ал мысалы қаншама 10 ұлы болса да өзі сөмке продукты тасып жаңағыдай немерелерін, енді балаңды өскенше бағасын, немерені өлгенше бағасын деген қағиданы ұстанып алған сол кісілер енді бүйтіп кейде кетіп бара жатады, жаның ашиды негізінен. Олардың да ұлдары, олардың да қыздары бар ғой, әрине енді зейнеттерінде демалып жүрдің орнына қайтадан бір енді немерені бағу керек деген сияқты. Жоқ, біз енді негізінен біз айтамыз, енді анашыма салсаң өзім мақпаға берем, не аламын? Жоқ, демалыңыз, оны балабақшаға берейік, мынаны бүйтейік, мынаны сөйтейік деп айтатынымыз бар да. Жоқ, мен қарай беремін, оны не қыласыңдар деп. Ол кісілердің разылығынсыз тіпті бұл өмірде де, мына өмірде де сіз белгілі бір үлкен бір дәрежеге, мақсат мансап болмаса бір атаққа лайық бола алмайсыз сіз, егер де анаңызды ренжітсеңіз, әкеңізге тура қарап жаңағыдай қатты сөйлесеңіз. Сондықтан да барша өскелең ұрпаққа, барша інілеріме, барша осы асыларына, көрермендеріне айтарым, аналарымызды қадірлейік, қастерлейік. Ол кісілер бізді өмірге алып келген кезде бізден де бір үлкен үміт күтті, үміттенді, ай осы балам деп. Бізді бір жаманға апарған жоқ, итерген жоқ. Не бір мысалға біздің әрбір сәтсіздігіміз ол кісілердің кінәсі емес, өзімізден көруіміз керек. Себебі кейбір балалар болады, сен маған бүйтемадың, сен маған сүйтемадың, сен маған ел қатарлы машина алып беремадың, сіз маған бүйтемадыңыз деп әке шешесін кінәлайды. Жоқ, ол кісілердің осы халге жеткізгенінің өзі сізді балиғат жастан асырып 18-ге кәмелетке толтырғанның өзі енді ары қарата әрбір есті саналы адам өзі ақ алып кету керек оның барлығын. Шүкір, осы жүрген жүрісімізге шүкір. Ал егер де жағдайың жақсартқың келсе, тек қана еңбек, еңбектену керек. Еңбек бәрін жеңбек дейді.